Рахымжан Қошқарбаев, Бауыржан Момышұлы, Төреғали Әбдібеков. Соғыста ерліктері лайықты бағаланбай қалған осындай ерлеріміз өте көп. Төреғали батырдың да тағдыры қым қиғаш. Әкесінің інісі халық жауы болып атылып кетсе де, өзі отан қорғаймын деп майданға аттанады. Мерген осы сұрапыл соғыста бір батальон фашистің көзін жойған, бірақ кеңестер одағының батыры атағын алмады. Десе де ел есімі ел есінде. Жақында Республикалық ономастикалық комиссияның шешімімен Шығыс Қазақстан облысы Жарма ауданындағы Қызыл Жұлдыз ауылына оның есімі берілді. Даңқты мергеннің туған жерінен тілшіміз Болат Көкенайұлы баяндайды. Төлеуғали батырдың туған жеріндегі топырақтағы жусанның иісі мұрынды жарады. Анау жатқан қара тұмсық, ал мына жақта Қандықтай таулары. Мұның бәрі батырдың туып өскен өлкесі. Жастайынан әкесінің қасында жүріп, аңшылық өнерді меңгерген ол, ашаршылық жылдары халыққа елге қамқор бола білді. Ал ел басына күн туған жылдары қаруын қайта сынып, жауға кезенді. Жас сарбаз 1942 жылы 8-ші гвардиялық атқыштар дивизиясы сапында ұрысқа түседі. Бір жылдың ішінде ғана аға сержант Әбдібеков 219 неміс басқыншысының көзін жойған. Ал қан майдандағы 20 айдың ішінде барлығы сұр мергеннің оғы 397 фашистің ғұмырын қияды. Ал 1944 жылғы 22 ақпандағы айқаста қатты жарақат алады. Мойнына оқ тигеніне қарамай, дәл сол снайперді сол күні сол жерде маңдайынан оқ тигізіп қаза таптырады. Төлеуғали Әбдібеков. Міне сол екеуінің арасындағы шайқаста Төлеуғали Әбдібеков қаза табады. Оқушысы, кейбір деректерде досы Ашырәлі Османалиевке осы винтовкасын береді сол жерде. Ол Османалиев осы винтовкамен тағы да 128 фашистің көзін жояды. Яғни бұл винтовка айтып отырған 525 фашистің көзі жойылады. Төлеуғали Әбдібеков майданда мергендер мектебінде қалыптастырып, 32 шәкірт тәрбиелеп үлгерген. Бірнеше рет кеңестер одағының батыр атағына ұсынылғанмен ерлігі ескерусіз қалды. Бүгінде батырдың туған жерінде ұлықтау шаралары қолға алынып жатыр. Мен әкесім 1890 жылы туған. Сонда бұл кезде жақсы болып жүрді, бірақ ол кезде ешқандай атаға туралы сөз айтпайтын ол кезде. Осы мына өзімді екемін дағының ең атамызды айтып жүрмін. Әкемнің інісі қағыр жау болған деп. Соны жасырма айтқан ғой. Сонан кейін мұны ол жақтан да көп мән беріп ол кезде мұны ескерген жоқ. Әйтпесе сол кездің өзінде герой атағына беруге болатын болған. Бірақ енді еңбегінің еленбей қалғаны сол кезде айтылмай қалғаны үлкен өкініш жақ. Ел боп жұрт боп жаңа ұсыныс жасап жатыр. Мінекей облыстық мәслихатқа сатысымен облыстық мәслихат облыс әкімі республикаға ұсынып ең болмағанда Қазақстанның халық батыры деген атақ алып берсек, мінекей мына жаңа өзіміз тұрған жерге мінекей алдағы уақытта ауыл азаматтарының жиналуымен солардың қаржысымен мына жерде үлкен ескерткіш қойылмақшы жол бойына. Батыр бабамыздың мынау естелігін мәңгі осы жас ұрпақтың бойына сіңіру, бұның бәрі сол рухани жаңғыру мен болашақта бағдарламасының аясында жасалып жатқан дүниелер. Енді Алматы Өскемен тас жолының бойындағы Қызыл Жұлдыз ауылы Төлеуғали Әбдібеков есімімен аталады. Осылайша тәуелсіз қазақ елінің ұландары аталардың ерлігін дастан өмірін өнеге етпекші. Ал бүгін батыр ауылында ұлан асыр той. Жас ұрпақ бабалар әперген тыныштықтың қадірін ұғынғандай. Болат Көкенайұлы, Медет Өмірханов, Ұлан Нарынбек, Эдуард Кон, Хабар 24.